Елімізге келіп атқан мынау індетті барлықтарыңыз біліп көріп отырсыздар. Тәртіпке бағынған құл болмас, тәртіпсіз ел болмас демекші. Бәріміз тәртіпке бағынайық, себепсізден себепсіз сыртқа шығып жүрмей, барлығымыз оқшаулау өзіміздің үйімізде отырайық. Сонымен қатар қазіргі осы іс-шараға індетке қарсы медицина қызметкерлер, басқа да қызметкерлер үлкен іс-шаралар өткізіп жатыр. Соларға алғысымызды білдіреміз. Енді біз барлығымыз ел болып, халық болып осы індетке қарсы ауыз біршілігімізді көрсетуіміз керек болып тұр. Сондықтан барлықтарыңызды тек қана тәртіпке бағынуға шақырамын. Сонымен қатар кешкісін ойын сауықты тоқтатып, қыдырысты тоқтатып, осы іс-шараға өзіміздің көмегімізді тигізе берейік. Мынау медицина қызметкерлеріне, барлық осы іс-шараға қатысып жатқан, індетке қарсы күрес жүргізіп жатқан қызметкерлерге рахметімізді айтайық. Соларға өзіміздің қолғабымыз болсын. Сол үшін рахмет көп-көп.